Has worth US қазақстанға биылғы жылдың алғашқы жартысында 14,5 миллиард доллар тікелей шетелдік инвестиция тартылды өсім өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 28% тұрады. инвестициялық ағының дені нидерланды ақш швейцария бельгия ресей сингапур қытай оңтүстік корея франция мен ұлыбритания елдерінің үлесінде жалпы жыл соңына дейін ел экономикасына сырттан құйылатын қаржы көлемін тағы еселей түсуі межеленген елдің бүгінгі инвестициялық ахуалы және әлеуетімен сыртқы істер министрінің орынбасары алмас айдаров арнайы баспасөз мәслихаты барысында бөлісті оның дерегінше алдағы жеті жылда кемінде жүз елу миллиард доллар көлемінде шетел капиталын тарту мақсаты тұр әлеуетті инвесторларды табу үшін елімізде кешенді шаралар қолға алынған тек осы жылдың қорытындысы бойынша ғана үш мыңнан астам жаңа шетелдік компания зерделеніп түрлі деңгейде келіссөздер жүргізілуде Talks have been held with over 3,000 companies since the start of the year. это вылилось в две 2700... осының нәтижесінде орталық деңгейде екі ге жеті тарта көзбе көз жүздесу өткізілді яғни еріміздің бар салалық министрліктері өздеріне қатысты жобалар бойынша кездесулер ұйымдастырды кейін қазақстан аумағында кәсібін дөңгелетуге мүдделілік танытып қызығушылық білдірген инвесторлармен кездесулер болды онда инвесторлармен сөзден нақты іске көшу бойынша келісімдер жасалып жергілікті билік өкілдерімен тиісті жобаны жүзеге асыру барысы талқыланады оның қорытындысы бойынша жыл соңына дейін кемінде қырық жоба іске асырылады қазіргі таңда